Бүгін халықаралық кітап сыйлау күні. Google компаниясының 2012 жылғы зерттеуі әлемде 132 миллионға жуық кітап барын көрсеткен. Жыл сайын 800 мың жаңа кітап басылатынын ескерсек, қазір кітап қоры 141 миллионға жуықтады. Қазақстандықтар кітап оқи ма, кітап сыйлау үрдісі біздің қоғамда қаншалықты дамыған, Айсәуле Сиезбек айтады. Қоғамдық саясат институтының зерттеуінше ел азаматтарының 1/4 ғана кітап оқиды. Мүлдем оқымайтындардың 52% уақыт жоқ десе, 21,4% ұнатпаймын деп жауап берген. Ал астаналық Фарида Аманғалиева кітап оқитын ортаға қалыптастыруды қалайды. Жолдасы екеуі кітап сыйлауды насихаттайды. Әлихан, Ахмет және Міржақыптың ақыл сөздерін сіздерге тарту етеміз. Ой, рахмет. Наурызым оператор ағайымызға, иә? Қуантарлық жағдай, жастар арасында кітапты өте жақсы оқиды. Және де осы жастарды кітап оқуға дәріптеу мақсатында біздер осы жобаны қолға алған болатынбыз. Бір жыл енді толады бұйырса бұл жобамызға. Яғни кітап, хадия, сыйлыққа кітап беру деген мағынаны білдіреді. Ең көп кітап оқитын тұрғындар Шығыс Қазақстанда тұрады. Олар орта есеппен жылына 10 кітап оқиды. Кітап құмарлар тізімінде 6-7 кітаппен солтүстік қазақстандықтар мен ақмолалықтар тұр. 3-4 кітаппен Шымкент, Ұлытау, Жетісу облыстары 3-ші орында. Қазір кітап сыйлауды көбісі негізі бүйтіп сыйлай бермей қоймаймыз. Біреудің айтуымен болмасын. Очень много молодежи интересуются, смотрят, выбирают, читают. Намного лучше ситуация, чем нам кажется. Өзім сыйлап көрген жоқпын. Қазір енді үлкен кісімін ғой, бұл жас кезімде сыйлаған. Өзім кітапханада істедім. Зерттеушілер 61-ден асқан аға буын өкілдері жиі кітап оқиды дейді. Еркектерден әйелдер ауыл тұрғындарына қарағанда қалалықтар кітапты көп кемірет. Ал әлемде көп кітап оқылатын мемлекеттердің үштігіне Франция мен Канада, ақш пен оңтүстік Корея кірет. Қазақстанда одан 3,5 есе аз. Айсәуле Сиезбек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.